Ал демек жаңағы иртең 1 плюс x минус x функциясын графигін қарастырдық. Енді иртең тангенс x минус 1-дің графигін. Оны да айттық. Ал енді b. Иртең минус 2 тангенс x функциясын графигін қалай саламыз? Соны қарастырайық. Минус 2 катангенс x. Ал мен катангенс, иртең катангенс x-тің графигін саламыз ғой. Яғни бір периодын салсақ жеткілікті. Яғни 0 мен пи аралығындағы бір периодын салсақ қалғандар барлығы соған ұқсас болады. Пи бөлінген 2 арқылы өтеді. Яғни бұлай келеді. Кемейді бұл функция тек қана өзің анықталу болысында. Ал енді минус катангенс x салайық. Минус катангенс x салу үшін у x өзіне қатысты симметриялаймыз. Яғни керісінше мына бөлігін у x өзіне қатысты симметриялайтын болсақ, былай саламыз, яғни астындағы бөлігін, ал үстіндегі бөлігі керісінше былай шығады. Мынау бізге негізі басқа түспен салу керек еді. Түсінікті ғой, жалпы. Иә. Біз иртең минус катангенс x функциясын графигін салдық. Ал енді минус 2 катангенс x, яғни 2 есе у y-ге өсі бойымен созылу керек қой, 2 есе. У y-ге өсі бойымен созылу керек. Мына нүкте өз орнында қалады. Ал мына нүктелердің барлығы 2 есе былайша созылады. Былай келеді. 2 есе у y-ге өсі бойымен. Былайша. Енді жуықтап алдым. Оны нақты былай салу қиындау болады. Ал жалпы қалай не болатынын жалпы түсінсеңіздер болды. Яғни екі есе созыла ма, қай өсі бойынша, екі есе қысыла ма, қай өсі бойынша, о x өсі бойымен ба, о y өсі бойымен ба, соны білсеңіздер болды. Жуықтап соны былай салсаңыздар жеткілікті болады. Ал демек түсінікті ғой, графигін қалай салатынымыз. Иә. Ал енді функцияның жұп немесе тақ болатын зерттеңдер дейді. Біріншісі. Ертең x көп, косинус x-тің 5-ші дәрежесі функциясы жұп па, тақ па? Тақ. Ал тақ. Әне мынау бізде косинус x-тің 5-ші дәрежесі ол жұп болады бәрібір. Ал мынау тақ болады. Ал тақ функция мен жұп функцияны көбейтіңіз бәрібір. Тақ функцияны береді. Демек дұрыс тақ. Біріншісі тақ. Ал екіншісі. Тексеріп көрейік екіншісін. Жалпы жағдайдағы бола ма, немесе тексеріп көрейік ма. Ерік минус x-ті табамыз. Косинус, яғни минус шығара салайық. 5x минус 1. Ал минус x-тің кубы. Ал минусты мына алымнан шығаратын болсақ. Косинус 5x плюс 1 болады. Мына минус минус 1 мен минус 1 жойылып кетеді, қысқарып кетеді. Демек, жалпы жағдайдағы болады. Бұл жалпы жағдайдағы функция. Ал b-сын қарайық. B-сын. Ал x синус квадрат x ол жұп функция. Ал 3x квадрат. Бұл да жұп функция қой. 3x квадрат минус 1. Екейде жұп. Жұп функция мен жұп функцияның бөлімдісі бәрібір жұп функция болады. Демек, бұл жұп болды қой. Ал келесі, осын өздеріңіз айтып көріңіздер. Жұп па, тақ па? Де жалпы жағдайда функция ма? Жұп болу керек. Тангенс квадрат x, сол қандай функция? Жұп па, тақ па? Жұп қой, квадрат болғандықтан жұп болады. Міндетті түрде. Квадрат болса. Міне, тексеріп көрейік. Тангенс минус x, яғни тангенс квадраты. Бұл минус тангенс x болады. Квадраттағаннан кейін минус жойылып кетеді ғой. Бәрібір тангенс квадрат x кетеді ғой. Үшке көбейтсе бәрібір ол жұп функция болып тұра береді. Ал мына 4 минус x 4 ол да жұп функция. Яғни x-тің 4-ші дәрежесі ол жұп. 4-тен бәрібір азайтқанмен ол жұп болып қала береді. Ал 3-ті қосса да бәрібір жұп. Демек бұл жұп функция соңғысы. Жұп
толық тексеріп көрсеңіздерді бәрі жұп шығады. Ал демек, бұл барлығы түсінікті деп ойлаймын сіздерге. Келесі, функцияның периоды болатын дәлелдеңдер деп тұр. Ауызша дәлелдей салуға болады. Мысалы, біріншісінде т саны, біріншісінде 8 пиге тең екен. fx тең синус x бөлінген 4. Период не үшін 8 пи болады? Ал айтып көріңіздер. Графигін елестетеміз. Графигін бір периодын мысалы x синус x-тің жарты периодын салсақ та жеткілікті. Ал енді x-тің алдында коэффициент 4-тен 1 болып тұр. Бұл дегеніміз 4 есе созылуыма x өз бойымен 4 есе қысылуыма. Кеше айтқан едік. Жоқ, созылу. А, созылу. Ма, екеуі бір-біріне керісінше болады деп айтқан едік. Егер о ерік өз бойымен болса, егер а деп алайық, еріктен f а x болатын болса, а бұл а x дегеніміз о x өз бойымен созылу немесе қысылу. Аның модулі бірден үлкен болса, онда о x өз бойымен қысылады. Қысылу. Ал аның модулі бірден кіші болса, керісінше созылады. Яғни 4 есе созылады. Енді периоды 2 пи болып тұр, оны 4-ке көбейтсе 8 пи болады емес. 4 есе созылғаннан кейін. 4 есе созылады аның өзі. 0 мен пи аралығында болып тұрса, 0 мен 4 пи аралығында келеді. Келесі 2 пи, 3 пи, тағы да созатын болсақ, 4 пи болады. Әне, мынаның өзі, бір периодының өзі, маған төрт пиге дейін келеді. Ал мына жағында тағы да минус төрт пиге дейін барады. Бір периодының өзі 8 пи болады сонда. Түсінікті ғой, иә? Ал келесінде, келесі босында, әсін қарастырайық алдымен, асын қарастырып, енді әсін. Тангенс 3x, периоды пи бөлінген 3-ке тең болатын. Бұл да жаңағы. Аның модулі бірден үлкен болып тұр, яғни 3 бірден үлкен. Демек, тангенс x-тің өзінің периоды пи, ал 3 есе созылғаннан кейін периоды 3 пи болады. Түсінікті ғой, мынау әсі. 3 есе қысылғаннан кейін пи бөлінген 3 болады. Мен де шатастырдым. 3 есе қысылу деген сөз ғой. Пи бөлінген 3 болады. 3 есе қысылғаннан кейін периоды да 3 есе қысылады ғой. Пи бөлінген 3 болады. Ал босын, енді көрейік, босын. Ана периодына әсер ете ма? 3. Периодына әсер етпейді ол. Бандер облысына. Яғни 3 есе о ерік өсі бойымен созылады. Ал мынау 2 есе қысылады. Косинус x-тің өзінің периоды 2 пи, а косинус 2x-тің периоды, демек, 2 есе қысылғаннан кейін 2 пи бөлінген 2 болады. Демек, пи. Ал соңғысы ол түсінікті. Яғни 4 есе созылады. 4 есе созылады. OX өзі оймен. Енді мына қарапайым түрлендірулерді қолданып берілген функцияның графигін салу үшін не істейміз соны айтайық. Еріктен 3 косинус 3X минус пи бөлінген 3 минус 1. Алдымен не істейміз? 3 есе созылады. Косинус x-тің графигін саламыз. Кейін ox өсіп алмен бірінші кезекте косинус x функциясының графигін, ал екінші кезекте косинус 3x-тің графигін саламыз. Яғни y-тен косинус 3x. Оны салу үшін ox өсіп оймен 3 есе қысыла ма, созыла ма? 3 есе периоды қысылады. Шатастырмаңыздар. Ox өсіп оймен қысылады. Ал үшінші кезекте косинус 3x минус пи бөлінген 3-ті саламыз, яғни о x өзі бойымен пи бөлінген 3 бірлік, оңға жылжи ма, солға ма? О x өзі бойымен жылжи, оңға жылжиды. Төртінші кезекте 3 косинус 3x минус пи бөлінген 3-ті саламыз, яғни мынаның графигі шыққаннан кейін мынаны саламыз. Бұл кезде мынаның графигі 3 есе о y өзі бойымен созылады ғой,
3 есе созылады. Ал 5-ші кезекте бір-бірлік жаңағы о y өсіп оймен жылжытамыз. Көрсеңіз 3x минус π бөлінген 3 минус 1-ді бір-бірлік төмен қарай жылжытамыз. Қалғандарын скриншот жасап алыңыздар. Қалғандарын графиктерін салып көріңіздер. И интернетте де бағдарламалары тұр график салатын. Сол бағдарламалардың көмегімен тексеріп көрсеңіздер болады графиктер. Алдымен салып алып, кейін салыстырып көресіздер. Ал скриншот жасап алыңыздар. Жақсы сонда. Ал енді келесі кері тригонометриялық функциялар. Кері тригонометриялық функциялар саны жаңа тақырыптың басында айтқанымыздай 4-еу, яғни 4 тригонометриялық функцияға кері 4 тригонометриялық функция табылады әрқайсысына. Енді соның графиктерін қарастырайық, кейін қасиеттерін қарастырамыз. Ал мынау біз алдыңғы сабақтарда функциялардың қасиеттерін қарастырған кезде кері функция ұғымын қарастырған едік. И кері функциялардың графиктері барлық жағдайда y-тен x түзуіне қатысты симметриялы орналасатынын да айтқан едік. Дұрыс па? Естеріңізде ғой. Y-тен x түзуіне қатысты симметриялы орналасады. Барлық жағдайда кері функция мен тура функцияның графиктері. Ал енді y-тен синус x функциясының анықталу облысы, оған кері функцияның мәндер жиыны. Ал ертең синус x функциясының мәндер жиыны, оған кері функцияның анықталу облысы болу керек. Дұрыс па, екеуі бір-бірімен орындарын ауыстырады. Ал енді кері функцияның анықтамасын берген кезде ол бір сарынды функция болу керек деп айтқан едік. Яғни бір сарынды өсу керек, немесе бір сарынды кемеу керек сол аралықта. Демек, ертең синус x функциясының бір сарынды өсу аралығын белгілеп алайық. Ол бір сарынды өсу аралығы мынау аралық. Қалғандар маңыз емес, яғни π бөлінген, минус π бөлінген 2 мен, π бөлінген 2 аралығында бір сарынды өспелі. Демек, минус π бөлінген 2 мен π бөлінген 2 аралығындағы синус x функциясының анықталу облысы, яғни осы аралықтың өзі. Осы аралық бұған кері функцияның мәндер жиыны болу керек. Яғни, y өзінен белгілейміз, минус π бөлінген 2 мен, π бөлінген 2. Яғни бұған кері функцияның мәндер жиыны болу керек. Осы минус π бөлінген 2 мен π бөлінген 2 дейінгі аралық. Ал енді y-тен синус x функциясының мәндер жиыны минус 1 мен 1-дің аралығы. Ал демек бұған кері функцияның осы анықталу облысы болу керек. Демек, тік төрт бұрыштың ішінде жатады екен бұлайша. Яғни y-тен синус x функциясына кері функцияның графигі тік төрт бұрыштың ішінде жатады екен. Тағы да, мынаған y-тен x түзуіне қатысты симметриялы орналасады. y-тен x түзуінің үстіндегі бөлігіне жасыл болып көрініп тұр. Астыңғы бөлігін салу үшін симметриялай саламыз. Минус 1-ге дейін жақындайды. Ал тағдамнан асты көрініп тұр, үстін салу үшін бұлай берілей саламыз. Нақты көріну үшін сіздерге бұлай айтын көрініп тұр. Фиолетовый түспен берілген график. Ал y-тен арксинус x функциясының графигі болады. Ертең арксинус x функциясының графигі мұна. Әні мұнау ертең x түзуі. Әні ертең синус x функциясына кері функцияны ертең арксинус x деп берілерік жаңан сабақтың басында. Бұл ертең арксинус x функциясының графигі болады екен. Ертең синус x, ал мұна ертең арксинус x, мұна y-тен x. Яғни y-тен x түзуіне қатысты симметриялы орналасады барлық жағдайда. Демек y-тен арксинус x функциясының қасиеттері. Функцияның анықталу облысы минус 1 мен 1-дің арасында. Яғни синус x функциясының мәндер жиыны
кері функция, арксинус x функциясының анықталу облысы болу керек. Яғни минус 1 мен 1-дің аралығында кесінді. Ал мәндер жиыны, жаңа y синус x функциясының бір сарының аралығы, яғни минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2 аралығы. Міне, мынау минус пи бөлінген 2, ал мынау пи бөлінген 2 аралықта бұл мәндер жиыны. Ал функция так. Не үшін так? Былай байқасақ, график бойынша о нүктесіне қатысты симметриялы орналасып тұр график. О нүктесіне қатысты. Сондықтан да функция так. Яғни арксинус минус x тең болады минус арксинус x. Так дегеніміз осы ғой. Арксинус минус x тең минус арксинус x. Функция осы өзінің анықталу облысында бір сарынды өспелі. Өспелі екені де көрініп тұр график бойынша. Өспелі. Кез келген минус 1 мен 1-дің аралығында кесінді үшін синус арксинус x тең x теңдігі орындалады. Және арксинус x минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2-нің аралығында болады. Яғни синус арксинус x барлық жағдайда x-ға тең болады. Ал яғни y тең синус x тура функция болса, ол тура функцияның анықталу облысы, яғни бір сарынды аралық минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2-нің аралығы, ал мәндер жиыны минус 1 мен 1-дің аралығы, ал оған кері функция y тең арксинус x функциясы, оның анықталу облысы керісінше мынаның мәндер жиыны болып тұр, минус 1 мен 1-дің аралығы, ал мәндер жиыны оның анықталу облысы болып тұр. Бұл бір-біріне керісінше. Ал түсінікті ғой, арксинус x функциясының графигі. Енді мағынасын түсінейік, арксинус x функциясының мағынасын. Ал, яғни есептеу, яғни қолдану. Арксинус, мысалға 30. Арксинус 1 деп алайық, 30-дың ол мәні болмайды. Яғни оның анықтау облысы минус 1 мен 1-дің арасында ғана болады. Яғни 2-нің мәні жоқ. Арксинус 2-нің мысалға мәні жоқ. Арксинус 2-ден 1. Неге тең? Арксинус 2-ден 1. Яғни синустың қандай градус, қандай бұрыштағы мәні 2-ден 1-ге тең деп түсінеміз мынаны. Синустың қандай бұрыштағы мәні 2-ден 1-ге тең. Ол бұрыштар тек қана минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2-нің арасында болу керек. Пи бөлінген 6-дағы мәні 2-ден 1-ге тең емес пе? Яғни синус пи бөлінген 6 2-ден 1-ге тең ғой, дұрыс па? Оқушылар, әділет. Иә. Ал тағы да біреу екі, жалпы екі үш есепті қарастырып көрейік. Арксинус 1-нің мәні неге тең? Арксинус 1. Арксинус 1. Яғни синустың қандай бұрыштағы мәні 1-ге тең? Синустың 0 градустағы мәні ма? 90 градустағы мәні ма? 90 градустағы мәні. Яғни синустың 90 градустағы мәні 1-ге тең. Демек арксинус 1 90 градус. Яғни пи бөлінген 2-ге тең. Тағы да арксинус 0. Арксинус 0-ді қарастырсақ, яғни синустың қандай бұрыштағы мәні 0-ге тең, ол 0 болады. Арксинус 0. Ал тағы да қарастыруға болады. Мысалға арксинус түп арасында 2 бөлінген 2. Ол пи бөлінген 4-ке тең. Осылай қарастыруға болады. Ал демек кішкене болса да түсінікті болды деп ойлаймын. Тағы да есептерін шығарамыз оны. Ал енді келесі. Косинус, иріктен косинус x функциясына кері функция. Иріктен косинус x функциясына кері функция. Иріктен арк косинус x функциясы. О, ирік өсі, о, x өс. Ал енді бір сарынды аралығын тауып алайық. Бір сарынды аралығы, о, аралық болады екен.
Yani 0 мен пи аралығында бір сарында кемейді. Yani еріктен косинус x функциясы 0 мен пи бөлінген 0 мен пи аралығында бір сарында кемейді. Мына аралықта. Бір сарында кемейді. Ал енді Мәндер облысы, демек, байша осы бір сарында аралықтағы Мәндер облысы, анықтал облысы 0-ден пиге дейін. 0-ден пиге дейін. Ал Мәндер облысы минус 1 мен 1-дің арасында. Енді бұған кері функцияның керісінше. Ал Мәндер облысы минус 1 мен 1-дің арасында болу керек. Жұмдан Мәндер облысы минус 1 мен 1-дің арасында болса, анықтал облысы минус 1 мен 1-дің арасында болу керек. Мені аралықта минус 1 мен 1-дің аралығында болу керек. Ал анықтал облысы ал Мәндер жиыны 0 мен пи аралығында болу керек. 0-ден пиге дейін. Мені мен жоғары жағында өтіп кетеді екен. Оны өшіре салайық. Дайынман енді көрсете салайын. Ал. Міне, байқасаңыздар, кері функция анықтал облысы минус 1 мен 1-дің арасында болып тұр. Еріктен аркосинус x функциясының анықтал облысы минус 1 мен 1-дің арасында болып тұр. Ал Мәндер жиыны керісінше 0-ден пиге дейін аралықта болып тұр. 0-ден пиге дейін. Мынау еріктен аркосинус x функциясының графигі. Бұл еріктен x үстіне қатысты симметриялы орналасып тұр мына аралықта. Мына бөлікке симметриялы мына бөлік орналасып тұр. Ал мына бөлікке симметриялы астындағы бөлік орналасып тұр. Яғни еріктен x үстіне қатысты симметриялы. Ал енді қасиеттері функцияның анықтау облысы минус 1 мен 1-дің аралығындағы кесінді. Ал Мәндер жиыны 0 мен пи аралығындағы кесінді. Функция жұпта тақтай емес. Жалпы байқасақ, функцияның графигіне қарасақ, О нүктесіне қатысты да симметриялы емес. О ірік өсіне қатысты да симметриялы емес. Демек жұпта емес, тақта емес деп түсінеміз. Функция бір сарынды кеммелі. Өзінің анықтау облысына былай қарайтын болса графигіне кеммелі екені көрініп тұр. Ал келесі қасиеті минус 1 мен 1-дің аралығында кесінді үшін x-тен косинус, аркосинус x тепе-теңдігі орындалады. Яғни жаңа синуста да тура осы тепе-теңдік орындалған еді. Яғни косинус, аркосинус x тең x. Мұндағы аркосинус 0 мен пидің аралығында болу керек. Ал тағы да келесі қасиет, кез келген минус 1 мен 1-дің аралығындағы кесінді үшін мына теңдік орындалады. Яғни аркосинус минус x-ті есептеу үшін пи минус аркосинус x-ті есептейді екенбіз. Мысалдар қарастыратын болсақ, мына формула толық түсінікті болады. Мысалға, аркосинус 2-ден 1-дің мәні неге тең? Аркосинус 2-ден 1 мәні неге тең? Яғни косинустың қандай бұрыштағы мәні 2-ден 1-ге тең деп түсінеміз мәні. Алпыс градустағы мәні. Пи бөлінген 3. Пи бөлінген 3. Ал енді былай. Аркосинус минус 2-ден 1. Яғни косинустың қандай бұрыштағы мәні минус 2-ден 1. Ал минусты бұл жұпта емес, тақта емес. Яғни минусты жақшаның сыртына шығара алмаймыз. Сондықтан мынаны пайдаланамыз. Минус болған кезде ол. Пи минус аркосинус пи бөлінген аркосинус 2-ден 1. Яғни минусты жай ғана алдына шығара салмаймыз. Пи минус деп шығарамыз. Бұл жұпта емес, тақта емес функция болғандықтан. Ал енді аркосинус 2-ден 1-дің мәні бізге белгілі ол пи бөлінген 3-ке тең. Пи минус пи бөлінген 3 деп жазамыз. Пиден пи бөлінген 3-ті азайтса 2 пи бөлінген 3 болады. Демек косинус, аркосинус минус 2-ден 1 тең болады екен 2 пи бөлінген 3-ке. Яғни косинустың 2 пи бөлінген 3 градустағы радиандағы мәні минус 2-ден 1-ге тең болады деп түсінеміз тағы. Ал синус, арксинус тақ функция болғандықтан арксинус қарастырған арксинус. Минус 2-ден 1 дегеніміз, минус арксинус
2-тен 1. Яғни әр синус 2-тен 1 пи бөлінген 6-ға тең, яғни минус пи бөлінген 6 деп жаза саламыз. Ал косинус та олай емес. Косинус жұпта емес, тақта емес функция болғандықтан минустарын анықтау үшін пи минус деп алдына шығарады екенбіз. Ал бұл түсінікті ғой, оқушылар. Y тең арксинус x пен y тең арккосинус x-ті қарастырдық. Енді арк тангенс x, яғни тангенс x функциясына кері функция. Y тең тангенс x, оған кері функция y тең арк тангенс x. Ал мынаны бір сарынды аралығын ғана белгілейміз. Яғни минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2 аралығындағы кері функциясын табамыз. Қалғандар маңызды емес, мыналар маңызды емес. Тек қана 1 минус пи мен пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2 аралығындағы кері функциясын анықтаймыз. Ал тангенс x функциясы осы аралықта бір сарынды өспелі. Минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2 аралығында. Енді y-тен x түзуін саламыз. Y-тен x түзуін саламыз. Ал енді бұған кері функцияның анықталуы болса, тура функцияның мәндер жиыны болу керек. Тура функцияның мәндер жиыны минус x-тен плюс x-ке дейін. Демек, кері функция, яғни арксинус x функциясының анықталуы болса, минус x-тен плюс x-ке дейін болады екен. Анықталуы болса. Яғни бұлайша минус x-тен плюс x-ке дейін кетеді екен. Тағы да. Яғни былайша. Үстіндегі бөлігіне мәндер жиынында анықтап алайық. Мәндер жиыны минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2 аралығында болады. Минус пи бөлінген 2 ол жылтап алғанда 1.5. Яғни мына аралықта болады. Осы аралықта болады мәндер жиыны. Графика. Былайша. Көрсете салайын. Міне. Қоңыр түспен берілген график. Еріктен арк тангенс x функциясының графигі. Яғни байқайтын болсақ, анықталуы болса минус x-тен плюс x-ке дейін. Ал мәндер жиыны минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2-нің арасында. Пи бөлінген 2-нің арасында. Ал функция тақ. Яғни O нүктесіне қатысты симметриялы орналасып тұр. Функция так. Функция бір сарынды өспелі өзінің анықталу болысында жаңағы тек қана өсіп тұр. Функция бір сарынды өспелі. Кез келген x үшін x тең тангенс арк тангенс x тепе-теңдік орындалады. Мұндағы арк тангенс x минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2-нің арасында болу керек. Демек тангенс арк тангенс x, яғни арк тангенс кейбір мысалдар қарастырайық. Арк тангенс 1. Неге тең арк тангенс 1-дің мәні? Оғышылар. Пи бөлінген 4 кетен. Ал арктангенс минус 1-дің мәні. Минус алдына шығаруға болады. Тағы функция болғандықтан. Минус арктангенс. Пи бөлінген 4 болады. Минус пи бөлінген 4. Жоқ. 3 пи бөлінген 4 бола алмайды. Тек қана аралықта болу керек. Жаңа айттық қой. Минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2-нің аралығында шығу керек. 3 пи бөлінген 4 аралықта жатпайды. Ал сондықтан да мына минусын осылай жақшаның сыртына шығарамыз. Ал жаңа сіздер кестеге қарап анықтасаңыздар да болады, бірақ шатасып кетулеріңіз мүмкін. Сондықтан мына қасиеттерін пайдаланамыз. Минус болса минусты алдына шығарамыз. Тек қана мәндері минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2-нің аралығында шығу керек. Ал кейін келесі сабақтарда тригонометриялық теңдеулерді өткен кезде бұл көп кездеседі. Сол кезде тағы да қайталап, оны толық біліп аласыздар. Демек арк тангенсті қарастырдық. Тағы да графиктерін салып көресіздер. Графиктер аса маңызды емес негізінен. Арк катангенс. Арк катангенстің графигі міне тұр. Жасыл түспен беріліп. Арк катангенс x функциясының анықталуы болса, қандай еді? Катангенс функциясы бір сарынды аралығы.
0 мен пи аралығында бір сарынды анықталған. Дұрыс па? Жаңа, міне, 0 мен пиге дейінгі аралықты. Ал ол, оған кері функцияның мәндер жиынын береді. Демек, кері функция иірктен арк тангенс x функциясының графигі не? Мәндері 0 мен пи аралығында болады екен. Мәндер жиыны. Ал енді иірктен катангенс x функциясының мәндер жиыны минус x-тен плюс x-ке дейінгі аралықта еді. Ал ертең арк катангенс x функциясының ол анықталу облысы болады. Яғни анықталу облысы минус x-тен плюс x-ке дейін. Функцияның графигіне қарайтын болсақ, ол жұпта емес, тақта емес. Ешқандай симметрия көрініп тұрған жоқ. Яғни о нүктесіне қатысты симметрия да көрініп тұрған жоқ. О ерігөзіне қатысты симметрия да көрініп тұрған жоқ. Функция жұпта емес, тақта емес. Функция өзінің анықталу облысында бір сарынды кеммелі болып тұр, тек қана кемейді. Кез келген x үшін x-тен катангенс, арк катангенс x функциясы теңдік орындалады. Ал тағы да жаңа арк косинустағы сияқты, яғни арк катангенс минус x есептеу үшін минусты π минус арк катангенс x деп жазып шығарады екенбіз. Бір мысал қарастырайық. Мысалға, катангенс, арк катангенс. Минус бірдің мәні неге тең? Арк катангенс бірдің. Пи бөлінген 4. Пи бөлінген 4. Ал арк катангенс минус бірдің мәнін есептеу үшін. Арк катангенс минус бір. Минусты бұлай жақшаны сыртына шығарамыз. Яғни пи минус арк катангенс бір деп жасамыз. Яғни пиден пи бөлінген 4-ті азайтамыз. Тең болады пи минус 3π бөлінген 4. Пи бөлінген 4. 3π бөлінген 4. Демек 3π бөлінген 4 0 мен пи аралығында жатады. Осылай жату керек. Яғни 0-ден үлкен, пиден кіші шығу керек жауаптар. Яғни теріс сан шықпайды оның мәндері. Арк катангенстің мәндері теріс сан шықпайды. Тек қана 0 мен пидің арасындағы мәндер шығады. Ал енді қорытындылайтын болсақ, біз 4 кері тригонометриялық функцияны қарастырдық. Иректен арк синус x, иректен арк косинус x, иректен арк тангенс x, иректен арк катангенс x. Бізге аса көп кездесетін маңызды қасиеттері ол жұп тақталығы. Алардың ішінде екеуі тақ. Арк синус x пен арк тангенс x. Ал қалған екеуі жұпта емес, тақта емес. Демек, кері тригонометриялық функциялардың ішінде жұп функция жоқ екен. Мынау тақ. Ал мынау жалпы жағдайдағы функция. Мынау да жалпы жағдайдағы функция болады екен. Ал тағы да, демек, мәндерін есептеуді жаңағыдай түсініп алдыңыздар. Арк синус x. Тақ функция болғандықтан теріс, яғни аргументтің теріс мәндерінде функцияның мәндерін есептеу үшін минусты алдына шығарады екенбіз. Тангенс, арк тангенс пен арк синусты. Ал арк косинус пен арк катангенсте пи минус деп шығарады екенбіз. Ал енді тағы да маңызды қасиеттері олардың анықталу облысы мен мәндер жиынында. Арк синус x функциясының анықталу облысы қай аралықта? Арк синус пен арк косинустың анықталу облысы минус 1 мен 1-дің аралығында. Яғни x-тің орнына минус 1 мен 1-дің аралығындағы мәндерді қоюға болады. Ал мәндер жиыны, қалғандарында анықталу облысын қарастырайық. Арк тангенс пен арк катангенс анықталу облысы минус x-тен плюс x-ке дейін. Ал арк синус пен арк косинустың анықталу облысы минус 1 мен 1-дің аралығында. Ал енді мәндер жиыны. Y-тің қабылдайтын мәндеріне қарайтын болсақ, арк синус x функциясында минус π бөлінген 2 мен π бөлінген 2-нің аралығында, яғни y минус π бөлінген 2-ден π бөлінген 2-ке дейін. Ал арк косинуста, арк косинуста қалай еді? Ал оқушылар. Арк косинуста, есеріңізге түсіріп көріңіздер. Бір сарынды кеммелі аралығын қарастырған айтып қой. 0 мен пидің арасында емес? 0 мен пидің арасында шығады.
Нон мен пидің арасында. Арктангенсте. Бұлай болады. Минус пи бөлінген 2 мен. Пи бөлінген 2-нің аралығында болады. Ал арктангенс х-те. Нон мен пидің аралығында. Ал, демек, анықтау облысы мәндер жиынын қарастырдық, жұп тақтылығын айттық. Енді бұлардың ішінде бірде-бір периодты функция жоқ екен. Әнді барлығын периоды жоқ. Периодты емес, төртеуде. Ал бір сарынды өсу, кему аралықтарын. Қайсы өспелі функция болды? Арксинтикс. Өспелі ма, кеммелі ма? Арксинтикс өспелі. Арксинус өспелі болды ма? Міне. Графиня қараңыз, бұл арксинус емес. Келмел. Міне. Арксинус. А, келмел. Мынау ғой арксинус. Дұрыс па? Өсіп тұр. Бір сарынды өсіп тұр өзің анықталу. Ал арккосинус керісінше кеміп тұр. Ал тангенс арктангенс. Ол өседі. Ал арктангенс кемейді. Ал демек, мынау өзің анықтау облысында өседі, ал мынау кемейді. Өседі, кемейді. Ал осындай қасиеттер бар екен. Ал бізге маңызды қасиеттер осы. Ал енді, мысалы, кейде мынандай есептер де кездеседі. Оны келесі сабақтарда тағы да көрсетемін. Ал мынаны өшіре салайық. Мәндерін есептеген кезде. Жаңа синус, арксинус x, x қатен болады деп айтты. Ал енді синус, арккосинус x неге тен? Бұрында есептері тесте де кейде келеді, бірақ қиындау есеп болып келеді. Сонда синус, арккосинус 4-тен 1-ді есептеліп келеді. Ал одан оңайлау есебі синус, арккосинус, мысалға 2-тен 1. Мен есептеу қиын емес. Алдымен арккосинус 2-тен 1-ді есептейміз. Арккосинус 2-тен 1 неге тең? Пи бөлінген? 6. 3-ке тең. Әлі пи бөлінген 3. Синус пи бөлінген 3 деп түсінеміз. Мен пи бөлінген 3-ке тең. Синусын пи бөлінген 3-тегі мәнін есептеу қиын емес. Неге тең? Синустың пи бөлінген 3-тегі мәні бірасында 3 бөлінген 2-ке тең. Ал осылай есептейміз. Ал бірақ арккосинус 4-тен 1-ді қалай есептейміз? Ол қиындау. Яғни арккосинустың 4-тен 1-дегі мәнін есептей алмаймыз. Ал оны былайша синус арккосинус 4-тен 1-ді онда қалай есептейміз? Сонда есептер кездеседі. Оны тік бұрышты, үш бұрышты қолданып оңай табуға болады. Ал енді бүгін уақыт жетпейді екен. Тағы да мынандай 16 формуласын шығаруға болады. Синус арксинус x, синус арккосинус x, синус арктангенс x, синус арккотангенс x. 4 формула шығады. Мынаны біреуі белгілі. Ал келесі косинус арккосинус x-тан ол x-қа тең. Енді косинус арксинус x, косинус арктангенс x, косинус арккотангенс x. Олар x-қа тең емес. Ол қиындау. Яғни тік бұрышты, үш бұрышты пайдаланып формуласын қорытып шығаруға болады. Немесе формуларын жаттап алу керек. Мен оны жаттау мүмкін емес, өте қиын. Жаттауға шатастырады. Сондықтан тік бұрышты, үш бұрышты қолдануды үйрену керек. Ал келесі сабақта түсіндіремін. Ал тағы да 4 формула шығады. Мынадан тағы да 4 формула.